Тауда жоғалған әрсені өзен түбінен іздемейді. Қарапайым тұрғындар арасында бұзаудай момын, той думанда асау тайдай сергек болыңдар. Ал соғыста олжасына төнген аш қырандай ұрысқа атылыңдар. Менің жеңгенім жеткіліксіз, қалған жауларым да жеңілуі тиіс. Егер әркім өз пиғылын арамдық ойдан тазартатын болса, бүкіл ел ұры қарыдан, зиянды әдеттен пәк болар еді. Саяхат жасаудың бір ұтымды тұсы, жаңа қалаларды аралап, жаңа адамдармен танысу мүмкіндігінде. Қалай жасау керектігін білсең, бәрі де оңай. Әрбір істің жаны оның бітірілуінде. Егер істі бастасаң, қорықпа. Қорықсаң, бастама. Жасырыну өнері қорғанысқа құрылған. Ер кісі бір мезгілінде барлық жерді жарқ етіп отыратын күн емес. Олай болса, ері аңға не жорыққа кеткенде, әйелі ерінің отбасын көңірсітпей, үй ішін үлбіретіп отыруы керек. Келген кісіге ерінің жоқтығын білдірмей, құрметпен қарсы алып, дәмді тағам беріп, адал пейілмен сыйлап жіберсе, өзінің абыройын арттырып қана қоймайды. Ел арасында ерінің де абырой беделін асқар шыңға шығарады. Ер кісінің абыройы әйелінің адамгершілік қасиеттеріне тікелей байланысты. Керісінше, әйел парықсыз, жүрген жерінде абыройсыз, ар-намысын аяққа басып жүрген бәдік болса, күйеуінің де абыройы болмайды. Ауыздағы сөзі аяқтыға жол болады. Адамдарды мақтан сүйгіш ет, өркөкіректік оларды ақымақ етеді. Сол кезде сен оларды бағындырасың. Жеңістің мүмкіндігі тек шабуылда.